сумкаға қажетті заттар ең алдымен қыздар міне канва, ол мынадай лентадан 1,5-2 рулон керек болады. Полукольца, сумкаға ручка кигізетін болсақ, магнитпен жасап көрсетемін. Әрине ине міндетті түрде және қайшы. Ең алдымен инеге міне жіпті өзіміз таңдаған лентаны кіргіземіз да. Мысалы 1, 2, 3, 4. Өзіңізге кішкене комфортный ұзындықты таңдап, қазір көрсетемін. Примерно мен былай аламын да, мен мынаны қырқам. Мына тастаймыз, мені қараңыз. Инемізді алдық, дайын, то есть жіп. Енді не істейміз? Канваны аламыз. Ең бұрышынан астынан кіргізесіз жіпті. Примерно осындай алып қаласыз да. И мына қараңыз. Жетеу санаймыз өшір. Мына біріншісін санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Осы жерден тағы да жетеу санаймыз. Енді астынан кіргіземіз. Мынаны қосып санаймыз. Түсінесіз бе? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Астынан кіргіземіз. Енді үстінен 7. Мынаны қосып санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Енді астынан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üstünden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Астынан келесі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üstünden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aslında denemiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Üstünden denemiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Примерно ең соңғысы. Мына жер 7 болу керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Астынан кіргіземіз. Бірінші қатар осылай болады. Мына жерден бітті қой. Енді келесін жасау үшін мынадан кіргізесіз. Үсті жағынан. Қасынан. И мына жерден кіргізесіз. Асты жағынан. То есть несін түсініп алсаңыз, негізін оңай міне. Уже санамайсыз да, мына жақта уже дайын тұр. Көрдіңіз ғой, мына жерден кірген. Астына кіргізген квадраттың қасына астынан, үстінен үстінен. Мына жерден. Мына жерден.
Mana екеу болып тұрса, 1 2. Mana мына жерден кіргізесіз ары қарай астынан. Түсінікті деп ойлаймын, ары қарай тура осылай жасап кете беріңіз. Мына жерден кіргізесіз, мына жақта астынан кіргізесіз. Қараңыз, 1 2 жасадық қой, осылай жетеу жасаймыз. 1 2 3 4 5 6 7. Мына жерге келіп тоқтаймыз. Мына қазір мына жерден кіргіземіз. Ой, мен астынан кіргізіп жіберіппін, қате. Мына жерден үстінен кіргізеді екенбіз. Қателесіп кеттім. Мына жерден. Мына жерден. Түсінікті ғой? Осылай жетеу істеп шығамыз. Мына үшіншісін бастадым, мен тағы да төртеу жасаймыз. Қыздар, міне 7 қатар мен жасап біттім. Қараңыз, енді 7-ші қатарды біз тағы да бір рет жасаймыз. Ол үшін бұл жолы үстінен жасаймыз. Мынаны былай бұрасыз да, кішкене осы клеткаға кіргізесіз. Түсіндіңіз ба? Мына клеткаға кетіп қалсаңыз, арасы ашық болып қалады мүмкін. Мына жерге. Міне, көрдіңіз ғой? Үстінен жасадық. И мына жағын астынан жасаймыз. Мынаны кішкене бұрамыз да осы клеткадан кіргіземіз. Бір қатарды осылай жасаймыз. И қараңыз, келесісін мына қатардың мына жерге кіргіземіз. Үстінен. И астына. Бір қатар біз жасадық. Енді қараңыз, келесі клеткаға кіргіземіз. Бұл жолы енді мына беті қалай айтсам екен, мынаған қарама қарсы болады ғой, шахмат сияқты. Қараңыз, астынан кіргіземіз, бұл жолы. Бір қатарын біз уже істедік, мына екінші қатары кетті. Көрдіңіз ба? Қазір. Мынаның жанында оң бет, одан кейін теріс, одан кейін оң теріс болады да, қарама қарсы. Жіп менде аз қалды. Жіпті мен жаңалай салам, осы жерде шығарам да, шығарған күйінше қала берсін. Қазір қалай жалғайтынымызды көрсетем. Мен жаңа жіп кіргізіп қырқып. Енді қараңыз, мына жерден кіргіземіз. Кішкене қалдырып қоям, кончик. И ары қарай жалғастырып кете берем. Жалғастырам. То есть ары қарай кете береміз. Осылай. Мына екі жіптің екі рет, мысалы біреу бітті, біреу жаңадан бастады ғой, екеуі де қала берсін. Артынан қалай жасырып жібереміз, көрсетем оны. Мына бізде үшінші қатарды жасап жатырмыз. Мынаны обязательно санаймыз, жаңа 1 2, осылай жетеу жасаймыз. Мына қыздар, жетеу жасап болдық. Қараңыз, мына жерге келіп тоқтадық. Енді бірінші қатарды әдеттегідей мына уже тоқыған қатарға тоқимыз. Қараңыз. Мына астынан бітті ғой, то есть оң жағы астында ғой. Енді мына керісінше жасаймыз. Мына жерден кіргіземіз. Уже жасап қойған клеткаға, Енді келесі кезек астынан уже мына жерге жасаймыз. Мына жерге жасасаңыз ашылып қалады арасы. Бірінші қатарын осылай жасаймыз. Келесі мына жерге
Астына. Иә, то есть бірінші қатары. Әдеттегідей енді келесі клеткаға кіргіземіз да. Ары қарай жалғастыра береміз. То есть бірінші қатарын жасадық, енді тағы 6 қатар жасаймыз. Жетеу болу керек. Түсінікті, иә? Міне, осылай астынан үстінен жасай береміз. Міне қыздар, 1, 2, 3, үшінші қатардың біз жетеуін біттік. Енді әдеттегідей мына қатарды тағы бір рет жасаймыз. Қараңыз, инені мынаған кіргіземіз мына жерге. Мына, бірінші қатарды осылай жасаймыз. Астынан кіргізгенде мына жерге кіргіземіз. Мына жерге. Үстінен мына жерге. И астынан. Вот. Түсінікті ғой, мына жердің астынан кіргіземіз. Бір қатар тоқыдық, тағы да 6 жасаймыз. Общий жетеу сонда. Біреуін жасадық, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мына жерге келеміз. Жетіншісінде түсіндіңіздер, мына жерден тағы да бір рет тоқимыз. Әр аяқталған кезде мына квадрат аяқталды ғой, бір қатар жетеу жасадық. Соң жетіншісіне қайтадан біреу істейміз. Қазір тура көрсеткен сияқты. Сонда біз қазір жетеу жасаймыз мына жерге, и тағы бір қатар жасаймыз. Түсінікті ғой? 7. Сонда 2 қатар жасап, қазір аяғына дейін жасаймыз самостоятельно. И біткенде мен көрсетемін ары қарай қалай жұмыс жасаймыз. Қыздар, міне основной полотноның бір бағытын жасап біттік. Мен мына жерден біттім. Енді осы біткен жерден клетка бізге қарап тұр ғой, мына жағы оң, мына жағы теріс. Осы жақтан бастаймыз, осы бұрыштан. Мына келесі бағытты жасаймыз біз. Ол үшін ең бұрышынан мынаны кіргіземіз инені. Кішкене қалдырамыз. Мысалы, мына жіптер тұр ғой қалған бізде. Соны бетіп ішіне кіргізіп жерсеңіз болады мына жерден. Жасырып жерсеңіз. Қараңыз. Былай ұстап тұрайық. Кіргіздік қой ең бұрышынан. Енді жетеуін санаймыз осы жерден. Одан қосып, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жетінші клеткаға кіргіземіз.
енді мына жерден жетеу санаймыз. Біз мынаған кіргіздік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Жетіншісінен енді астынан кіргіземіз. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мынаны қосып санайсыз. Астынан кіргіземіз. Негізі уже санамай қойсаңыз болады, қараңыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Әрқайсының мұны біткен жері жетіншісі ғой бізде. Үстінен кіргіземіз. И астынан. Мынаны уже бүйтіп кіргіз жерсеңіз болады, қалған жіптерді. Кейін артығын қырқып бастайсыз. Уже мұны келесі астынан кіргіземіз. Бізде мына жер болу керек, санап көрейік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мына жер. И ең соңғысы үстіне. Мына келесі астынан кіргіземіз. И мына қайталаймыз. Мынаған кіргіздік қой бағана. Соның жанына кіргіземіз. То есть мынаны кішкене ашамыз. И мына жерге. Ұстап тұрамыз қалдық жіптерді астына. И келесі мұны уже мынаны кіргіздік, соң мына жанынан кіргіземіз, асты жағынан. Мына. Енді міне үстінен мынаны жанынан кіргіземіз. Келесі так. Келесі мынадан кіргіземіз. Міне қыздар, келесі астынан кіргіземіз. Мына жерден. Келесісін мына жерден болады, бізде. Мына. Осылай екеу үшеуден өткізе берсеңіз дұрыс болады. Так, келесі бізде наклетка болады. Кейінгі, то есть поочередно астынан, үстінен жасай береміз осылай. Мына жерден. Техника жалпы түсінікті деп ойлаймын. Так, қазір жасай салайын. И мына келесі былай кіргізесіз, осылай былай өткіземіз. То есть мына жерге келгенде, қазір тағы бір көрсетемін. Бір несін бітіріп алайық, үшеу істедік, тағы төртеуін жасауымыз керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мына жетіншісіне өткізіп қойдым. Енді жетіншісін жасаймыз. Мына артық жіптер қала берсін. Жетіншісі бізде мына жер болады. Екеуі кірген. Осы жерге қайтадан кіргіземіз. Бұлай жіп иненің ана жағында қалып кетпесін. Әйтпесе ашық болып қалады да арасы.
аны соңынан дұрыстаймыз. Енді келесісі ол мына жақтан, иә, мына жетіншісі. Ана. Мына жер келесі бұрыш жетіншісі. Келесі. Міне соңғы. Осылай міне біріншісі дайын. Міне қыздар, бірінші қатар толық бітті, иә, бізде мына жерге келіп тоқтадық. Енді не істейміз? Осыны ары қарай аламыз. Келесі клеткаға кіргізбейміз, уже мына жетіншіге кіргіземіз. Абай болу керек, бұл жерде жіпке зақым келтіріп алуы мүмкін. Себебі бір клеткаға 4 бұрыштан да кіргіземіз да жіпті. Оңай емес. Кіргіздік. Мына бізде теріс жағы. Мына оң бетіміз. Енді осы жерден мынаған кіргіземіз. Бірінші қатары осындай. Көрдіңіз ғой? Келесі міне үшіншісін астынан кіргіземіз, иә? Мына клеткаға астынан кіргіземіз керек болады. И соңғы мына жаққа астына. Ары қарай не істейміз? Келесі клеткаға кіргіземіз. Енді уже мына клетканың мына жағынан кіргіземіз. Астынан. Шатыс кетпейміз. Асты, үсті, асты, үсті. Солай жасаймыз. Келесі мына кіргізген мына жағынан. Көзге қиын болып көрінуі мүмкін, жасасаңыздар техника оп-оңай, түсінікті бәрі. Көрдіңіз ғой? Осылай мына жағынан, қазір астынан, үстінен тік-тік жалғастыра береміз осылай. Қазір мынаны бітірейік, осы қатарды, сосын тағы бір келесісіне көшуді тағы көрсетемін. Қыздар, міне мен 6-шысын жасадым, енді 7-шісі соңғысы қалды. Қараңыз, мына жерге келіп біттік, әдеттегідей жанындағы клеткаға кіргіземіз. 7-шісін көрсете салайын, тағы бір қателесіп кетпес үшін. Енді бағана көрсеткендей мына клеткаға астынан кіргіземіз бірінші. Үстінен кіргіземіз. Арты бұлай болып жатыр, ыңғайсыздар. Енді мына жерге астынан кіргіземіз. Лентаны тесіп шықса, әдем болмай қалады да. Сол үшін жеке бір жерден шығарып болады. Келесі мына жер.
және міне ең соңғысы мына жерден кіргіземіз, иә. Осы жерде қателесіп кетпеу керек нәрсе, сіз егер мына ең соңын біттіңіз ғой, әр қатардың соңын біткенде қазір қайтадан мынаған салуымыз керек біз. Себебі мына оң жақ болу керек қой, мына. Қазір егер келесі клеткаға салсаңыз, қараңыз, жіп мына жақтан шығады да, сіз былай істеуіңіз керек болып қалады. Уже керісінше кетіп қалады да бәрі. Сол үшін әр қатар біткенде, бұл техникада мән беретін нәрсе. Әр қатар бітті ма, міне, сіз қазір қайтадан мынаған саласыз. Себебі мына жақты біз оң қылуымыз керек. Мына жақты оң қылуымыз керек. Түсінікті ғой? Техника түсінікті деп ойлаймын. Ары қарай көрсетудің қажеті жоқ шығар. Ең бастысы міне, әр қатар бітеді, сіз мына жақтан істейсіз, мына жақтан істейсіз. Солай. Қазір бір 3-4 қатар жасайық самостоятельно. Тағы бір естеріңізге салып көрсетіп жіберемін. Қыздар, міне основное полотно дайын бізде. Енді мына қалып кеткен жіптерді дұрыстауымыз керек. Қараңыз, мен мына жерде кейбіреулерін ішіне кіргізіп жүрдім. Оны түсінікті болады жұмыс жасап жатқан барысында. Мысалы, артықын апыстырды. Мына ұзын болып қалып қалды бізде мысалға. Қазір көрсетейін қалай. Осыны инеге кіргіземіз. Сосын қай бағыт ыңғайлы болып тұр. Мысалы, қараңыз, мына жерден бітіп тұр. Осыны біз былай ішіне жасырып жүрсек болады. Мынаның бәрін ішінен шығара саласыз. Көрдіңіз ба? И мынаны қырқып тастай саласыз. Мысалы, келесі мына, мына біреу. Неге кіргіземіз? Қалай ыңғайлы бұл жер? Ары қарай кіргізуге болады. Кажется, уже не. Мынаның астына кірген жіп, бұны осы жерінен кіргізсек болады. Қалғандарын да тура солай жасап шығасыздар. Мына ең басында. Осылай бәрін істеп шығамыз. Енді біз сумканың боковушкасын, яғни қабырғасын тоқимыз. Қараңыз. Ең бірінші бұрыштағы клеткадан астынан кіргіземіз. Үш жерден санаймыз, 7. Қараңыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кіргіземіз. Үш жерден енді ортасы 6 болады. Мынаны бірінші қылып санаймыз, бірақ кіргізгенше 1, 2, 3, 4, 5, 6. Алтыншысының астынан кіргіземіз. Енді ары қарай 7 болу керек. Қараңыз, мынаны санайсыз кіргізгенде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Үстінен кіргіземіз. Осылай. Астынан кіргіземіз. Енді мына былай. Жағын уже астынан кіргіземіз. Тура жаңағы основной полотнодағы техника. То есть бірінші екі жағы істеледі, бергі оң жағы ортасын артынан жасаймыз. Осылай қазір мына жаққа дейін жасап шығамыз. Қыздарымның қараймыз, мына жерден бітті. Астынан бітті ғой. Енді осы жерден мына бұрышына саламыз. Біз қазір мына жақты істейміз. Сосын мына жаққа көшеміз, и мына жақты істейміз. Қараңыз. Астынан ең бұрышынан кіргіземіз. Осының жанынан кіргіземіз. Келесі клетка.
И мынаған кіргіземіз. Уже мына квадратты жасаймыз. Келесісіне кіргіземіз. Мынаған кіргіземіз. Қараңыз, мына жерде 7 жасамыз керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6 болды бізде. 7-шісі мына, қараңыз. Мына жерден кіргіземіз. Әйтпесе мына арасы көрініп қалады да, ашық болып мына жер. И вот так. Енді біз мынаны жасаймыз. Ол үшін шықты ғой мына жерден. Осыған қарама қарсы жерден мына жақтан кіргіземіз. Үстінен да уже. Келесісіне. И мына жақтан. Бір клеткаға екеуден кетіп қалмасын. Мына жер қанша болды қараңыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6-шысын жасаймыз. Себебі мына ортасы 6 болды ғой, 2, 7, 7. Мынадан кіргіземіз. Енді мына жағына көшеміз. Былай кіргіземіз. Ең соңғысын, мысалы ең басталған жері ғой. Осыны бүйтіп мына жерге салып жіберсеңіз болады. Мынау біздің жібіміз, қазіргі рабочий нит. Осыны былай істейсіз да. Енді мына қалған жіпті жасырамыз. Үшін мұны қырқып аламыз. Инені аламыз. Оны неге кіргіземіз. Енді қараңыз. Мына жіпті былай мынаның ішінен кіргізіп жіберсек болады. Кіргіземіз. Осы жерде мысалы астына кіргізіп жіберсек болады. Бұл жерде бір қатып қалған не жоқ. Правило. Өзіңіз қалай жасырғыңыз келеді, солай жасыра берсеңіз болады. Мысалы, мына жерге істейік. Көрдіңіз бе? Байқалмайды. Кіргізіп,
қайтадан астынан өткізейік. Астынан жасырған дұрыс болады, себебі мына оң беті ғой, біз сумканы былай қарап тұрады, мына іші. Мынаны тағы да кіргізіп, былай жасырып жіберейік. Қалған жерін қырқа саламыз. Болды. Екі боковушка осылай жасаймыз. Міне қыздар, полотно и екі боковушки дайын. Енді сумканы жинаймыз. Ол үшін полотноның оң жағын өзімізге қаратамыз, теріс жағын ары қаратамыз. И міне боковушканы бұл жер керісінше, міне оң беті жоғары қарап тұрады. Былай жиналады да сумка. Міне ең бірінші боковушканың бұрышына кіргіземіз. Ең бірінші боковушканың бұрышына асты жақтан кіргіземіз. Жіпті қараңыз. Жіпті кіргіздік. Қалады кішкене ұшы. Енді полотноның бұрышына кіргіземіз астынан. И мына бұрышқа тағы да бір рет кіргіземіз. Боковушканы. Себебі бұрыш бізде қатты болу керек. Енді міне ары қарай тура кете береміз. Қарама қарсы несіне кіргіземіз. Біріншісі болды, бір рет жасадық. Екінші клеткаға кіргіземіз. Санап отырамыз. Хорошо, осы жерде екіншісіне кіргізіп, үшіншісі міне тура қарама қарсы жақтан жасай береміз. 3, 4, 5, осылай істей береміз мына жерге дейін. Сосын оны былай жинаймыз. Еш нәрсе қоспаймыз, еш нәрсе азайтпаймыз. Қазір 5 болды. Санап отырып жасаймыз мына жерге дейін. Сосын бұрышында тағы бір көрсетем. Мына жерде менде 18 болды. Енді бұрамыз ары қарай. Тура солай істей береміз. Қараңыз. Келген жерден мынаны кіргіздік, мына клетка, келесі мынау, бұл клеткаға кіргіземіз да, и боковушканы келесі клеткасына. Так, келесі клетка 18, мына 19-шысы болды. Жежімені. Жежімені. Жежімені бір. Мына осылай, қыздар, қазір 21 болды. Былай жасаймыз да, осы жерге дейінгі санаймыз и запоминаем. Ана қыздар, мен былай істедім, 41 шықты, ровно. Енді не істейміз? Келесі мына клеткаға саламыз. Ары қарай санамай қойыз. 41 деген санды есіңізде сақтап алыңыз. Так, все. Ары қарай міне кеттік. Келесілерді уже мен біреуіне ғана кіргізіп, былай жасап кете бересіздер. Түсінікті ғой, қыздар. Міне келесіне кіргізесіз, айналдырып, просто шыға бересіз, сонда түзуленеді да. Мына жақты солай істейсіз, мына жақты солай істейсіз, и мына тұсқа келгенде тоқтаймыз. Сол кезде ары қарай не істейміз көрсетемін. Енді мына қыздар, былай жасап шығамыз. Мен примерно мына тұсқа келдім, и мына жерден тоқтадым. Сосын сіздер мына клеткаларды санайсыздар. Жаңа 41 болды ғой мына жақ. Міне 1, 2, 3, 4, 5. Мен қазір санап қойдым. Міне 41-ші клеткаға келдім қазір. Енді екінші боковушканы теріс жағын ішіне қаратамыз. То есть мына жағы оң жақ болады, қараңыз. Ары қарай тура міне мынаны кіргіземіз и
бұрышына кіргіземіз. Боковушканы. Ой. Ары қарай қарама қарсы клеткаларды кіргізе береміз. Осылай жасай береміз. Болды, ешқандай несі жоқ. Еш жерден қоспайсыз, 2 рет кіргізетін жерлер жоқ. Осылай бір мына жерге кеп тоқтаймыз. Осылай болады. Сол кезде көрсетемін. Толығымен 2 жағы бізде бітті. Сумканы. Осылай болады. Мына жерде енді біз алып тастасақ болады. Мына жіпті. Сосын мысалы жаңасын салсаңыздар болады. Ол не үшін дегенде. Қазір былай мына жерден бастап, мына жақтан, осы 3 жерді бір реттен өткізіп шығамыз. Мына жақты істеген сияқты. Сосын сумка бітеді. Ары қарай магнит қоямыз, немесе замок қоямыз. Қазір мына жерден бастаймыз. Бір реттен кіргізіп істей бересіз. Әр клеткаға. Артық жіптерін бағана көрсеткен сияқты жасырып тастайсыздар. И былай мына жерге дейін. Міне болды, сумка бітті. Енді магнит қоямыз.